Бахтияр Зайнутдинов Реал Мадрид, Бавария Манчестер Юнайтед сапына барса да өз деңгейін түсірмейтін ойыншы. Себебі Бахада жай жүретін уақыт жоқ. Бахада тек гол салатын уақыт бар. Бешикташ құрамына өткен Бахтияр Зайнутдинов алғашқы ойында көзге көрінді және маңызды матчта Кения конференция лигасының плей-офф кезеңінде жеңісті голын салды. Бұл голына тек Бешикташ жанкүйерлері емес, бүкіл Қазақстан қуанып отыр десем қателеспейтін шығармын. Біздің күткеніміз осы ғой. Біздің күткеніміз осы ғой, күткеніміз болды. Голдан кейін клубтың Instagram парақшасы осындай қызықты пост шығартты. Суретте қызыл қорапшаның ішінде Бахтиярдың жейдесі тұр. Ал үстіндегі жазуда төтенше жағдайда киіңіз деп қойған. Осындай қызыл қорапшаның ішінде тек маңызды сәттерде ғана қолданылатын заттар тұратын бәріміз білеміз ғой. Балта, дәрі-дәрмек, өрт болғандағы батырма және тағы да басқалар. Ауылдар сол жерге батайғаны қойып қойған. Зайнутдиновтың Instagram-ы трансфермен голдан кейін жарылып жатыр. Клубқа келмей тұрып оқырман саны 70 мыңда еді, қазір 190 мыңнан асып кетті. Әлеуметтік желідегі осындай көрсеткіш ол құрмет пен қызығушылықтың артып жатқанын дегенді білдіреді. Сонымен түрік жанкүйерлері мен журналистері не деп жатыр? Қазақстан ұлттық құрамасының бапкері ше, жалпы осы Бешикташқа өткеннен кейінгі сәттерді бөлісейін деп отырмыз. Біздің демеушіміз ешқашан бәс тікпе атты кеңсе, себебі біз берекелі дүние болғанын қалаймыз. Сіздермен бірге желаяқтарына және оның жүргізушісі мен Беклан. Қолдау ретінде тіркеле кетіңіз, ол мен үшін өте маңызды. Қазақстан ұлттық құрамасының лидерлерінің бірі Бахтияр Зайнутдинов ЦСКА сапынан Бешикташқа 5 миллион евро ауысты. Келісімшарт 1,2 миллион евро айлықпен 2027 жылдың 30 маусымына дейін келісілген. Егер Батайка келесі клубқа тағы сатылатын болса, сумманың 15% ЦСКА-ның қоржынына түседі деген шарт бар. Бұл трансфер көп бөлімнен тұратын көркем фильм секілді созылып кеткені рас. Әне осады, міне осады деп бұлыңғыр жаңалықтар тоқтаусыз келе бастады. Тіпті Италиядағы клубтар ұсыныс тастап жатыр. Оның ішінде Аталанта да бар деп те өсектер тарады. Ақыр соңы шынайы ықылас білдірген Бешикташ клубы басында 3 миллион деп, көнбеген соң кейін 5 миллионға сатып алып отыр. Ал агенттің айтуы бойынша Еуропадан шынымен де қызығушылық болды дейді. Бешикташ клубы ойыншыны өте қызықты етіп таныстырды. Мына позицияда ойыншы керек деп іздеуді басатын бағдарламаға алаңдағы барлық позицияны басып шығады. Соңында керек ойыншы ретінде Бахтияр Зайнутдинов шығып тұр. Бұл көрсетілімімен оның универсалды ойыншы екенін бізге байқатып тұр. Шынында да ЦСКА сапында Баха өзіне ұнаса да, ұнамаса да барлық позицияда ойнап шықты. Себебі біреу жарақат алса, орнын басатын Баха. Біреу дұрыс емес ойнап жатса да, орнына келетін Баха. Біздің ұлттық құраманың бас бапкері Магомед Адиев болса осы трансферден қуанып отыр. Баха, мен сенің Бешикташқа ауысқаныңды қалаймын деп айтқан болатынмын. Неге? Себебі ол ұлттық құрамада ойнайтын позицияларда клубта да ойнайтын болса, бізге келген кезде бірден дайын болып келер еді. Бахтиярдың өзі де маған, мен Расауто шабуылдағы жартылай қорғаушы қызметінде ойнаған кезде ұлттық құрамада ойнау оңай болатын еді деген еді маған, дейді бас бапкер. Сонымен дебюттік ойынға келейік. Динамо Киев пен Бешикташ арасындағы конференция лигасының топтық кезеңіне шығу ойыны болатын. Голдар кезек-кезек соғылды. Бір қарасаң Бешикташ салып жатады, бір қарасаң артынша динамалықтар есепті теңестіріп жатады. Сонымен есеп Бешикташ пайдасына 1-0 кезде екінші тайм болар алдын, жарақат алған қаптал қорғаушысы Артур Масуакудың орнына алаңға Бахтияр Зайнутдинов шығады. Шыға салып ойынды өзгерті дей алмаймыз, тіпті сол қаптал қорғаушысының қызметін керекті деңгейде орындап берді деп айту қиын шығар. Иә, әрине, нашарлатты деуге де келмейді, бірақ Батекаға ол жерде жылдамдық жетпегені рас. Бапкер оны бірден түсініп, орнына басқа адамды шығарып, ал Бахана сол қаптал вингеріне ауыстырды. Міне, қызық осы жерден басталды. Доптар жиі келе бастады, әуелеткен пастар мен жерме кеткен пастар да көбейді. Екінші таймға қосымша қосылған уақыттың 4-ші минутында доп Зайнутдиновқа түсіп, ол екі ортадан ашылған Милот Рашидсаға береді. Ары сытылып кеткен ол, допты ары тартып, бері тартып қасында ашылған Батекаға емес, арғы жақтағы Дженк Досунға шығарады. Бірақ доп қателесіп Бахтиярға келіп, нәтижесінде гол болады. Осы кезде менде сұрақ пайда болды. Рашидса неге бірден Зайнутдиновқа бермей, арғы жақтағы Тосунға берді деген. Сосын кейін қайталаулардан көрсем, Дженк Тосунның гол салуға мүмкіндігі көптеу, яғни қақпа алдында әдемі ашылып тұрды. Бірақ оған пастың бару өте қиын ғой. Тіпті бергеннен кейінгі сәтті қарасақ, Тосунның алдын жауып тастаған. Пас өте қатты күшпен бармаса, жолдан алып кету қаупі тым жоғары. Әйтеуір кездесоқтықпен Баханың аяғына тиіп, есеп 2-3 болып, Бешикташ жеңіс иеленді. Ал енді түріктер не деп жатыр? Ойынға дейін ойлары басқаша еді, ойыннан кейін сол ойлары өзгерді. Себебі түрік бауырларымыз Бахтияр Зайнутдиновты емес, жұлдызды ойыншыларды күтіп жүрді. Ол тізімде Серхио Рамос пен Талиска бар. Иә, екеуі де өте тамаша ойыншы, бірақ қалыптасқан жұлдыз, ал екінші жарқырай алмаған талант. Әрбір пікірді оқып қалсаң, бұл трансферге риза емес адамдарды көресің. Бірақ осы ойыннан кейін ол пікірдегі адамдардың ойы кішкене өзгергенін байқауға болады. Түрік комментатор мен журналисті Атакан Курт Бахтияр Зайнутдиновтың ойынынан кейін өз ойын айтты.
Масуаканың орнын басатын адам жоқ. Умут Мирас та, Бахтияр да ол позицияда тек мысқыл күлкіні келтірді. Бахтиярдың аяқтары жақсы, бірақ ауыр. Алда жүргені жақсырақ. Ол дөппен жақсы жүреді, бірақ адамның артынан жүгірген кезде қалып кетіп, позициялық қателіктерге бой алады. Ал голы тамаша болды, Бахтиярға шапалақ, дейді ол. Ал түрік журналисті Мустафа Караташ болса, тіпті ЦСКА-ның өзі Бахтиярдың голын салып қойыпты. Қазақтардың көзінде ол Месси болып көрінеді. Қазақтар Бахтиярды баласын шетелге жібергендей қолдайды екен, деп қызығып пікірін қалдырыпты. Ал енді түріктердің қарапайым жанкүйерлері пікір бөлімінде не деуде? Мен мұның бәрін Instagram және Facebook желілерінен алдым. Барлық түпнұсқа сақталған, тіпті өзімде кейбір түрікше сөздерді меңгеріп алдым. Талисканың келгені керек емес, Бахтияр бар. Еңбекқор адам. Менің ойымша ол өз жұмысын алып шығады. Алғашқы ойын болған соң әлі командамен толық таныс емес. Сол үшін де қателіктер болу ол қалыпты жағдай. 3-4 ойыннан кейін пайдалы болады деп ойлаймын. Соңғы соққысы да өте жақсы болды. Топты жақсы қағып алды. Алғашқы ойын, алғашқы гол. Жеңіс голы бұл алдағы шабыттың көзі. Мулеке ойнағанша Бахтиярдың ойнағаны артық. Командаға 3 күн бұрын ғана келді ғой. Үйреніп кеткен соң бәрі жақсы болады. Еркексің Бахтияр, ғажапсың. Сосын мына пікір ұнады. Бізді чок Бахтияр еттің. Бахтияр чок яша сен. Ал аудармасында бізді өте бақытты еттің. Көп жаса Бахтияр дегенді білдіреді екен. Бахтияр сөзінің өзі түркшеде бақыт дегенді білдіріп тұр. Кейбір пікірлерде қаптал қорғаушы қызметін жақсы атқармады дейді. Бұл адам бар жерде ойнай біледі. Алғашқы ойында оны сол қапталды қоюдың қажеті жоқ еді. Сол қапталды нашар ойнады. Алайда орта жақта жақсы ойнай білді. Құдай қаласа бақытты боламыз. Бұл жерде де сол Бахтияр сөзіне тіркеп әдей айтып тұр. Әлбетте, ол сол жақ қорғаушысы емес. Сосын мынандай салыстырмалық қызық пікірлерді де көрдім. Бештешті біраздан бері өнер көрсететін Нейджип Уйсалға ұқсатыпты. Екінші Нейджип. Нейджиптің гол салатын нұсқасы. Нейджиптен айырмашылығы тек гол салуында деп пікірлерімен бөлісіпті. Мен шыны керек бұл ойыншының ойынмен таныс емеспін. Тек қорғаушы екенін ғана білемін. Сіздер білсеңіздер айта кетіңіздер. Неге олар олай деп жатқан? Ал біздің бапкер Адиев болса дебют алғанына қуанып отыр екен. Оның дебюті мен сәтті ойыны үшін қуаныштымын. Ойынға кіргеннен кейін 15 минут өткен соң вингер болғаны қуантты. Бұл біздің ұлттық құрама үшін маңызды. ЦСКА оны қаптал қорғаушы ретінде пайдаланды. Ал Түркияда жоғары жақта ойнатты. Бұл тамаша. Ал ортада ойнатса тіпті керемет болушы еді, дейді бапкеріміз. Сосын мына нәрсеге қатты тоқталғым келіп тұр. Бахтияр өзінің қорғаныстағы, шабуылдағы және нақ ортасында ойнайтын жартылай қорғаушы қызметінде ойнап береді. Тіптен керек болса қорғаушының өзінде жаман емес алып шығады. Алайда оның қаптал қорғаушысы немесе вингер етіп қою ол қателік. Бақаны қанша мақтасақ та, ода керекті жылдамдық жоқ. Көп сәттерде шабуылшылардың артынан жете алмай жүреді. Әрине ойнап береді, бірақ керекті деңгейде емес. Егер ортада ойнайтын болса, барлық үшін 100% көрсете алар еді деп ойлаймын. Бұл пікірмен сіздерді келісетін шығарсыздар. Себебі ұлттық құраманың бапкері ортада ойнаған қалайды. Меніңше баға сол Реал Мадрид, Бавария, Интер, Милан, Дортмунд, Сити жалпы кез келген командада өзін еркін көрсете алар еді. Бойында жоғарғы деңгейдегі футболға қатысты керекті қасиеттердің бәрі бар. Тек еңбек ету керек, тоқтамау керек. Құдай қаласа АПЛ-де де бір күні көріп қалуымыз ғажап емес. Сіздермен бірге Желаяқтар арнасы және оның жүргізушісі мен Беклан. Амандықта жолыққанша сау саламат.